Өткен аптада Елордада мүмкіндігі шектеулі балаларға арналған арнайы демалыс ұйымдастырылды. Шараның мақсаты көмекке мұқтаж балақайларға көтеріңкі көңіл күй сыйлау. Бір күндік демалыс эстрада жұлдыздарының мерекелік концертімен басталып, түрлі ойын-сауықтық бағдарламаға жалғасты. Айта кетейік, мұндай игі шара қайырымдылық қорының мұрындық қолымен дәстүрлі түрде жыл сайын өткізіліп тұрады. 2015-тен бері осы пикник ұйымдастырамыз. Бұл мүмкіндігі шектеулі балаларға арналған. Осы жолы 200-ден астам кісі жиналып отыр. Бұндай демалыс орнына бару үшін оларға әдейілі специализированный техника керек, коляскілермен көбісі, соған көмектесетін адамдар керек. Біз соның бәрін ұйымдастырамыз. Кішкене де көңіл күй сыйлау мен үшін бақыт үлкен. Өйткені білмеймін, енді кішкене күліп, көңілдері көтеріліп, билеп жатса, мен ойлаймын, енді біз өз қолымыздан келгенімізді, мен әрқашанда дайынмын өлеңімді айтып, жаңағы көңілдерін көтеруге. Және де бұл кісілердің, бұл балапандардың аналарына бас ием, өйткені бұл кісілердікі ерлік.